Hoş gördük bizning arnanın tыңдармандары, көрерmenderi. Biz bugün aznaulak еттен қазір тамақ жасап көрсетеміз. Мынау еттің шандырын осылай алу керек. Ақырын шандырды өсіп алып жасамасаңыздар, ол қатты болады. Сондықтан шандырын ақырын осылай пышақпенен ақырындап алып жібереміз. Біз бүгін мына тауға шықсаңыздар, демалысқа шықсаңыздар, жол жүрсеңіздер, бірге алып жүруге болатын құрылғыны көрсетеміз қазір. Сол құрылғыменен біз ас дайындаймыз қазір. Міне мынау шандыр осы қатты болып, әсіресе жасы келіп қалған адамдарға мынау шайнай алмай қиын болады. Сондықтан алып тастаймыз біз. Міне қазір етті осылай ұзыннан турап, міне осыны даярлаймыз қазір. Суға бір шайып аламыз. Тұз алған ет, тұзы көп болып кетпес үшін, міне қазір бәрін сіздерге ретіменен көрсететін боламыз. Міне мынау картопты осылай жұқалау кесеміз. Себебі ыдыс кішкентай болады, астынан жағатын от та кішкентай, сондықтан кішірек қылып турап, міне дайындаймыз қазір. Міне пиязды да осылай тураймыз. Пияз салмаған тамақ ол дәмсіз болады, ет те қатты болады. Сондықтан пияздың тамақ істегенде атқаратын рөлі үлкен. Міне мынау алдарыңыздағы қондырғы кішкентай, бұл шемадан секілді. Міне ішінде тұрған мына қондырғы, осы қондырғыға бірге алып жүріп, көліктеріңізге салып алып, қолдарыңызға ұстап алып жүре берсеңіз де болады. Жеп жеңіл. Мен осыдан 5 жыл бұрын алғанмын. 5 жыл бұрын бұл 5000 теңге болатын. Қазір енді нарықтың өсуіне байланысты мүмкін 5000 болар, кейбір өлкеде мүмкін 6000, мүмкін 7000 деген сықылды. Базарға барып көрсеңіздер, базарда осы арнайы сататын адамдар сатады. Міне сіздерге қазір анықтап көрсетіп отырмыз. Мынау ар жағындағы ыдысты алып қоямыз. Мынау баллон. Осы баллон 500 теңге. Осы 500 теңге мен 600 теңгенің арасында осы бір баллонменен бір тамақты, бір шайды қоюға болады. Міне қазір мен қостым. Міне жанып тұр, осы баллон арқылы жанып тұр. Осы баллонды жанына қоясыздар. Жанына салып қосып жіберсеңіздер, міне осылай болып әдемі болып, міне жанады. Міне үстіне ыдысты қойып, осы ыдысқа қазір тамақ жасауды бастаймыз. Бірінші мәрте әлбеттегідей, үйдегідей міне осындай пиязды қуырамыз. Жақсылап пиязды қуырып, өлтіріп деп айтып жатамыз ғой, жаңа тірі болып қалмасын деп, қаттыны тірі болып қалды деп айтады ғой. Сол үшін пиязды жақсылап майға шыжғырып, қуырып, иісін аңқытып тұрып, баш шіркін пияздың иісі қуырып жатқан кезде аңқыған иісін енді бір өзім сондай жақсы көремін. Енді бұл пиязды қуырып бір иісін шығарып, керемет. Бала кезімізде де анамыз ол уақытта үлкен қазанға, үлкен ошақтың астына кәдімгі шырпыларды салып, ағаш салып, тезек салып жасайтын. Біз енді кішкентай құрылғыменен ыңғайлы болсын деп жасап отырмыз. Міне енді етті салу керек үстіне. Қазір етпен қосып, қозғап, ары бері аударып қуырамыз. Міне жерде етті қазір өз көздеріңізше міне салып тұрмыз. Астына быжырлап, міне май қайнап жатыр. Міне осылай болады. Осылай жақсылап, әдемілеп, арлы берлі қозғасаңыздар, міне күйіп кетпейді ет. Қозғап тұру керек. Қозғамасаңыздар, пияз да күйеді, ет те күйеді. Міне осылай әрдайым үстінен қозғап тұрсаңыздар, міне қандай керемет. Міне ет қуырылып жатыр. Қазір көрсететін боламыз. Арай картопты саламыз. Бұл еттің тұзы көп болса, сондай жағдайда кішкене ғана тұз салуға болады. Не болмаса салмауға да болады. Етке әбден тұз сіңген болса, онда салудың керегі жоқ тұзды. Ал енді пияз, енді ол етті жұмсартады. Етті енді былайынша айтқан кезде пияз дәмін де кіргізеді. Қандай керемет. Міне қарап тұрсыздар, өз көздеріңіздің алдында жасап жатырмыз. Міне қазір енді картоп саламыз. Осы картоппенен қосып екеуін біраз қозғап, үстіне жабамыз. Бетіне қақпағын жауып біраз ұстағаннан соң, және күйіп кетпес үшін кішкене қозғап, тұзының дәмін көреміз. селік ортада қандай болып жатыр. Кем болса үстіне тұз салу керек, кем болмаса ары қарай өзі қайнап пісе береді. Міне қымбатты тыңдармандар, алдарыңызда көрсетіп отырмыз. Міне осылай бұрқылдап ар жағында май қайнап кәдімгідей пісіп жатыр тамақ. Енді қазір төбесін қақпақпенен жабамыз. Міне бұл да тамақ бу кетпес үшін, ет жұмсақ болу үшін, картошка да жұмсақ болу үшін картоп осылай бетінен жауып, міне ас дайындалуға жақын қалды. Міне қозғап көріп жатырмыз. Қазір
дәмін көреміз, тұзын көреміз. Міне қандай керемет. О, таудың басына, демалысқа жол жүрсеңіздер, көліктеріңізді артына сақ қойсаңыздар болады. Мысалға 1000 шақырымдап, 2000 шақырымдап жол жүретін болсаңыздар, көліктің артында кішкентай ғана орынды алады. Тауға шықсаңыздар 5-6 адамға, бір отбасына бір мәрте шай қайнатып жеп, бір мәрте осындай қуырмаш жасауға жетеді. Міне енді ас дайын болды. Мына дастарханның үстіне әкеліп жатырмыз. Мына дастарханның үстіне арнайы қызанақ, арнайы осы жерде мынау қазір көп қой енді, базарға барсаңыздар тола, апельсин, мандарин деген сияқты. Міне мына құрылғыны сіздерге таза көрсетіп тұрмын. Міне осы құрылғыменен кішкентай бағана көрсеткен баллон жанына қоясыздар да жасай бересіздер. Жасап болғаннан кейін баллонды алып бөлек қойсаңыздар да болады. Міне алма шіркін, қазақтың дастарханы кең болсын. Мынау нанды қойып қойдық әдерге. Астың атасы нан ғой, анау нанды қойып қойдық. Осы нан бар жерде ән бар деп тектен тек айтылмаған, ол ас атасы ғой нан. Нанды бірге алып жүресіздер. Міне піскен тамағымызды міне салдық. Мына қазір ас болсын, тамақтарыңыз дәмді болсын. Қазақ елі әр уақытта қазақтың дастарханына жайнап тұрсын, қазаны оттан түспесін.